Аурухана ғимараты толық қоршалған, яғни бөгде адамдардың кіріп шығуына шектеу қойылған. Нысанға кіреберісте арнайы дезинфекциялық құрылғылар орнатылған. Дәл сол жерде бірінші өткізу пункт орналасқан. Бірінші кезекте келген адам толық тексеріліп коронавирусқа арнайы тест тапсырады. Содан кейін медицина қызметкерлері қауіпсіздік техникасын сақтауға байланысты түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Медикаменты все оставляются здесь, мы потом сами заносим. С другими лицами в жизни мы не контактируем. Каждый сотрудник при входе в отделение обязательно проходит. Әрбір қызметкер бөлімшеге кірмес бұрын міндетті түрде бірінші қабатта орналасқан денсаулық кабинетінде тексерістен өтуі керек. Олардың сол жерде дене қызуы мен қан қысымы өлшенеді. Одан соң арнайы нұсқаулықпен танысады. Содан кейін ғана қызметкерлер жұмысына кірісе алады. Аурухана қауіпті және қауіпсіз болып екіге бөлінген. Қызметкерлер жұқпалы аурулар бөлімшесіне кірер алдында арнайы киім киеді. Оның дұрыс киілуі денеге қаншалықта жабысып тұрғандығы. Ауа өтетіндей саңылаудың болмауы. Осының бәрін қызыл аймаққа кірмес бұрын арнайы дәрігер эпидемиолог мұқият тексереді. Бұл бөлімшедегі палаталар екі орындық, әр палатада жуынатын бөлме мен душ бар. Науқастар жеке гигиеналық құралдармен толық қамтамасыз етілген. Сондай-ақ оларға жатарда киетін киім, сүлгі, іш киім беріледі. Күніне 6 рет тамақтандырылады. Бұл температура. Дене қызуым жоғары болды, жүрегім айнит. Бұл жайғана пневмония деп ойлайым. Бұл өте күрделі пневмония. Егер әрине пневмония болса. COVID-19-ға тест тапсырдым, ол расталды, содан кейін асқынып кетті. Әсіресе ентігіп тыныс алуым қиындады. Бұл әзіл емес, бұрын мен де сенбегем, жай тұмау деп ойладым. Ал бұл реанимация бөлімшесі, мұнда өмірлеріне қауіп төнген ауыр халдегі науқастар жатыр. Олардың барлығы өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Честно говоря, сама не верила, пока сюда не пришла. Шынымды айтсам, мен осында келгенше сенген жоқпын. Адамдарға, өзімнің жақындарыма, таныстарыма барлық сақтық шараларын сақтаңыздар деген келеді. Бейсауат далаға шықпаңыздар, үнемі маска тағып жүріңіздер. Бүгінде облыстық туберкулезге қарсы күрес диспансерінде 15 дәрігер, 45 медбике және 23 санитар жұмыс істейді. Бүгінде олар 70-ден астам науқасты емдеп жатыр. Олардың барлығы эпидемиологиялық жағдайдың тұрақсыздығы кезінде медицина саласы қызметкерлері еңбегінің қаншалықты қиын екендігін сезінді. Абзал Азаматұлы, Зарина Дүйсекеева, Ермек Махметов, Шахангер Мұхамбет.